Ертеде Машенька деген қыз өмір сүріпті. Ол бір күні орманға саңырауқұлақ теруге барыпты. Машенька бір себет саңырауқұлақты теріп алып, үйіне қайтар кезде адасып кетеді. Ол орман ішінде көп жүрді. Бір кезде ол ескі ағаш үйді көрді. Машенька ағаш үйге кірді. Үлкен үстелдің үстінде ботқа салынған 3 үлкен, орташа және кішкентай тостаған тұр екен. Маша қасықты ала салып, тостағандардағы ботқалардың дәмін көре бастады. Үлкен тостағандағы ботқаның дәмі ұнамады. Ортаңғы тостағандағы ботқаның дәмі де ұнамады. Кішкентай тостағандағы ботқаның дәмі тіл үйретіндей тәп-тәтті екен, бәрін жеп қойды. Орындыққа отырып алып, тербетіле бастады. Орындық әрі-бері шайқалған сайын сықырлап жатыр. Орындық ырғала сынып қалды. Маша еденге құлап түсті. Маша қарнын тойғызды, ойынын қандырды, енді ұйқысы келді. Келесі бөлмеге кірді. Ол бөлмеде 3 үлкен, орташа және кішкентай төсек тұрған. Кішкентай қыз кішкентай төсекке жатып, бірдемде тәп-тәтті ұйқыға батты. Бұл ағаш үйді 3 ай отыратын еді. Олар серуеннен үйлеріне оралып, үстелге отырды. «Кім менің тостағанымдағы ботқаны жеген?» деді үлкен аю ақырды. Аю ана өзінің тостағанына қарап еді, оның да ботқасынан біреу ауыз тиіпті. Ал қонжықтың тостағаны мүлдем бос тұр. Біреу оның ботқасын тауысып жеп қойыпты. Қонжық өзінің тербетіліп ойнайтын сүйікті орындығының сынып қалғанын байқады. 3 аю жатын бөлмеге кірді. Онда кішкентай қыз төсекте ұйықтап жатыр екен. Қонжық екіріп оны ұстамақ болып тұра жүгірді. Ал Маша айқайдан оянып, апыр-топыр терезеден секіріп қаша жөнелді. Маша тоғай арқылы жүгірген күйде үйіне жетті. Содан кейін Маша орманға жалғыз бармайтын болыпты.